Сәлеметсіңдер ме? Здравствуйте! Бүгінгі сабақта біз сіздермен қосымшалармен танысатын боламыз. Сегодня на уроке мы познакомимся с вами с частицами. Итак, қазақ тілінде қосымшалардың екі түрі бар: күшейтпелі, шектеулі және екінші түрі сұраулы қосымшалар. Енді осылардың әрқайсысына жеке-жеке тоқталып кетсек. Итак, в казахском языке существует два вида частиц. Первый вид – это усилительно-ограничительные частицы, и второй вид – это вопросительные частицы. Итак, давайте на каждой из этих видов остановимся. Первое – усилительно-ограничительные. Мысалы, например, ғана, қана, ғой или қой, әсіресе, ақ, ау. Переводится как только, особенно, же. Мысалы, например, ол саяжайға Ерболды ғана алды. Он взял на дачу только Ербола. Мен жемістерді жақсы көремін, әсіресе алмұртты. Я люблю фрукты, особенно груши. Мынау дәптер ғой, это же тетрадь. Екінші түрі, второй вид, сұраулы қосымшалар, вопросительные частицы: ма, ме, ба, бе, па, пе және ше, и, ше. Мысалы, переводится как ли, а. Ол бара ма? Пойдет ли? Сен ше? А ты? Осымен сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. На этом наш краткий урок завершен. Благодарю за внимание.